Сабақтың тақырыбы – бұйрық, бұйрықтың түрлері. Сабағымыздың мақсаты – бұйрық және оның құрылымы мен түрлерімен таныстыру, мәлімет беру. Сөздер мен сөз тіркестер арқылы бұйрық түрлерін құрастыра білуге үйрету. Бұйрықтың түрлі жағдайларда жазылу ерекшеліктерін жаттығулар арқылы сіздерге меңгерту. Сабағымыздың міндеті – бұйрықты сауатты құрастыруға дағдыландыру. Бұйрықта қолданылатын модельдер туралы біліміңізді кеңейту. Бұйрық. Басшының мекемені басқарудың барысында алда тұрған маңызды, ағымдағы, күнделікті, тағы басқа да мәселелерді шешу мақсатында берілетін қарамағындағылар орындауға тиісті іс қағаздарының бір түрі. Бұл құжаттың жауапкершілігі оған қол қоятын лауазымды адамға жүктеледі. Бұйрық ауызша және жазбаша түрде беріледі. Бұйрық қандай да бір мәселелерді, міндеттерді шешу үшін шығарылады. Яғни, бұйрық бұл өкімдік құжат болып табылады, бұйрықты мекеме басшысы шығарады. Бұйрықтың түрлеріне келетін болсақ, жеке құрам бойынша, негізгі қызмет бойынша, арнайы, төтенше жағдайлар бойынша түрлері бар. Жеке құрам азаматтарды жұмысқа қабылдау, жұмыстан босату және басқа жұмысқа ауыстыру сияқты мәселелерді шешуге арналған бұйрықтар. Негізгі қызмет бойынша кәсіпорын жұмысын ұйымдастыру, қаржыландыру, жоспарлау, өнімді өткізу сияқты өндірістік мәселелерді шешуге бағытталған бұйрықтар. Арнайы, яғни қаржы-экономикалық мәселелерге байланысты шығарылатын бұйрықтар. Төтенше жағдайлар бойынша күтпеген оқыс оқиғаларға, тасқын, сел, жер сілкінісі, тағы басқа мәселелерге байланысты шығарылатын бұйрықтар бар. Яғни айтқаным, бұйрықтардың осындай түрлері бар екен. Бұйрықтың құрылымына келетін болсақ, мекеменің атауы, бұйрықтың шыққан күні, айы, жылы және бұйрық нөмірі. Бұйрық деген сөз жазылады. Өкімдік бөлікте бұйырамын деген сөз ортасына жазылады. Кімге не тапсырылатыны, оны орындалу мерзімі көрсетіледі. Етістік бұйрық райдың үшінші жағында жазылады. Мекеме басшысы қол қойған күннен бастап бұйрық күшіне енеді. Тапсырма. Бұйрықтардың айырмашылықтары мен ортақ қырларын жазып, диаграмманы толтырыңыздар. Келесі тапсырма сөздерді, сөйлемдерді дұрыс құрастырыңыздар. Берілген сөздерден сөйлемдер құрастырып жазу. Керекті тілдік бірліктер көрсетілген. Сұрақтарға жауап беріңіздер. Бұйрықта қолданылатын модельді есте сақтаңыздар. Ұйымдастыру, ұйымдастырылсын, заңдастыру, заңдастырылсын. Етістік, ырықсыз етіс жұрнағы бұйрық райдың үшінші жағында жасалған. Етістіктерді жоғарғыдағы үлгі бойынша түрлендіріңіздер. Мысалы, тағайындау, тағайындалсын, босату, босатылсын. Осы үлгіде жасайсыздар. Келесі тапсырма, төмендегі тіл бірліктерін сәйкестендіріп жазамыз. Жұмысқа шығуына байланысты штаттық кестеге сәйкес.